Өнегелі ұрпақ апталығы аясында өткен сенбілікке Отырар ауданынан 500 адам қатысты. Білім және мәдениет саласының қызметкерлері мен аудандық мәслихат депутаттары Ынталы ауылындағы Жеңіс саябағын қоқыстан тазартты. Отырарлық жауынгерлердің құрметіне қойылған ескерткіш маңын жуып, сырлау жұмыстарын жүргізді. Отырар ауданында 38 елді мекен бар. Барлық аймақтардағы ауыл округтердегі елді мекендердің бәрінде осындай тазалық жұмыстары жүріп жатыр. Жалпы бұл акциямен тоқтап қалмай, осы іс-шараның бәрін жылдың аяғына дейін жалғастырып ұйымдастырамыз. Елдің бәрін, осы түсініктің бәрін соған қалыптастыруымыз керек. Елдің тазалығы, ауылдың тазалығы ол тұрғындардың өзінің көтеріңкі көңіл-күйі болады және елдің берекесі кіреді деп ойлаймын.